الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك الذين برعيهم أولئك هم المفلحون. والخوف شعب الأخرة إن كن ربا رسول الله رب الله لن يضل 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 الله لن біздерге ата дерттерімізге, имандарымызға, ғибадаттарымызға қуат беріп, сана сезімдерімізге асып, мына халқымызға, елімізге ата жоғын үлгісін көлтірген әсіп еді. Ярамыз Алла қоңырау білеміз оның ата Алла қуатын артып, халқымыздың Алла Тағала жамандықтан таза болған нәсіп ете бер. Рабина тина филдан хасанат яфл ахирет хасанатан кинаған рахмат. Аллаһу акбар. Ал енді мына жамағат бүгін біз қазір мына қоңырау іле басында тұрмыз, бақабас әуле дейді. Бұл жерде енді тағы қосымыз жетәулер бар, бұл жерде көп деген енді әруақтар бар. Бұл ағылдың кезінен бірінші осы жерден басталды. Бұл кездерде бұл жердің бәрі бір жабайы түрде тұғын, бір айдала тұғын. Енді қазір жеке меншікке айналдырып алып, осындай бір тоқтайтын жайлар салып қойды, бірақ енді қалай болса солай келіп, бұл жерде біздің ғана әйелдеріміздің арасынан енді сезімтал ғой. Осындай шағымдар түсіп жатыр, мына жерде арақ ішіледі екен, таза емес деп. Біз жаңа суға барсақ тіптен тайыздап кеуіп қалыпты да. Қазір Құран оқылғаннан кейін біз енді тазартуға келдік, Құран оқылған су көтерілді, яғни нұрдың көзі ашылды. Бірақ оның қаншалықты болған не болады, ол да енді белгісіз. Бірақ енді сол нұрдың көзіне ашса бұл жерде сынақтар болады. Қалай осылай келетіндерге енді оларға көлік сынады, басқа сынады, немесе ол енді қаралықтар жүктеп алып кетеді осы жердегі. Осындай жағдайлар болады, құбылыстар. Сонымен бірге кеше біз енді Қабанбай батырдың басын көтергеннен кейін асығыс қалай да осында жету керек болды да, жолда сұхбат берген жоқ, біз не көрдік, не алдық, оны айтылған жоқ. Соны қазір енді Абай Шәкәрім атаға соғамыз, Кеңгірбайға соғамыз, сонан кейін бөлінеміз ғой. Алматылықтар бөлек кетеді, біз астаналықтар бөлек кетеміз. Сондықтан қазір осы жолда аталардың мынау маңдай көзімен байланысты, осы маңдай көз дегенді енді ғана біз енді халыққа таныстырып жатырмыз. Қай жерде болсын маңдай көз арқылы деректер алу, яғни әркім өзінің рухани тұрда жалғанған жүйелері болады ата баба әруақтарға. Сол қандай деңгейде қандай хабар келеді, сол хабарды бір халыққа бір таныстыру үшін алматылықтардан әуелі бастаса екен. Ал алматылықтар не көріндер, қабанбайдың басында не дәу нұр түсті, одан кейін аталар өзі қолдауын салды. Абылай хан ата, қайнар ата, екінші сарбаздар жақтағыда зікір оқыған кезде өрде дәу нұр түсіп тұрды, одан кейін барып дәу бүркіт келді, аппақ. Енді керемет деу. Одан кейін бас сарбаздар, аттар мен сарбаздар келіп тұрды. Бәрі келіп қарап, жан жағымызда тұрдық, түгел қоршап тұрды сарбаздар. Кейін мына жерде қоңыр өлең басам, атам бабам басында зікірде басында қарайып тұрды, кейіннен барып жайлап жайлап нұрлар шығып шығып, көп нұрлар қаптады, аппақ аппақ қоп. Ол нақты дұрыс, Құран арқылы тазарады. Ал жаңаргүл, қайырлы күн жамағат. Біз Астанадан Тоқберген ағамыз бастаған керуенге қосылып Алматыдан, содан жаңағы аталардың басында алған
ақпараттарымызбен бөлісуге жөн көрдік. Ең бірінші Қабанбай атаның басына барғанда, атаның салғаны сол жақ қабырғадан төмен дейді, қанжарым тұрған жерге денеңе батырып, жаңа өзімнің белгімді салдым дейді. Ол белгіні алғаныма маған бір айдың көлемі болған. Атаның басына кеме тұрғандашы. Одан кейін суықтық жел, суық хабарды Қытай елінің өзіне қайтадан қайтарып тұрмын дейді. Үшіншісі, 9 нөкерімді аманат салып жатыр, ата 9 нөкерімді Құранға қосып оқыңыздар дейді. Оқысын дейді. Бәрі Алладан, ниет адамдардан дейді. Оның кейін тағы да айтқаны, атаның 9 жыл болды тосқаныма сіздер дейді, халықтың тосқаныма дейді, халықтың аузында жүрсемде дейді, ісімді жүргізбеп едім дейді, енді ісімді қосам дейді. Оның кейінгісі тағы да айтқаны, үлкен бір қара әріппен қалың қып тұрып жазды, 46-47 деген санды салды. Оның кейін 7-8 айтылғаны құлаш болып халқына келеді, келіп қосылатын ел бар деді. Басқа елден ғой деген, басқа халыққа келіп қосылатын. Керек бар деп қосылады. Осыны қосылатын ел бар деді. Енді бүркіт екеш, бүркіт те құс болса да хабарын жеткізеді ғой. Мына тұрған халық неғып тылсымнан хабар жеткізбейді деп. Сонда бір кішкене назалы сияқты. Ақиқат шындықты неге айтқызбайды дегендей. Оның кейін аға өзіңізге бір жеке ақпарат бар. Өзіңізге бөлік айтылатын. Ал, Эльмира. Сәлеметсіз бе? Біз Алматы тобынанбыз. Алматыдан шыққаннан бері шыққанда халқын зікір айтқан кезде, зиярат тоқтаған кезде сол кезде көп сарбаздарды көрдік. Алматыдан бізбен бірге шауып келе жатты жолшы ғой. Тулар бар, аттар аттың үстінде шанды. Шандатып бізбен бірге Алакөлдің қасына келіп аттарын суарып, сол жерде көп жиналған сарбаздарды көрдік. Ерекше нұр түсіп тұрды Қабанбай батырдың зияратында. Өздерде енді арыстанды көрдік, бүркітті көрдім, қасқырды көрдім, атаның өзін көрдім қасында нөкерлермен. Ол жердің нұры ерекше, басқа Саурық батырдың нұры сияқты кәдімгі күйдіреді, зікір айтқан кезде күйдіреді жақсы. Ол жерде бір сезім болады жақсы, өзімізге ішімізде бір жылу сезім болады. Сол тағы да немене көрдім, Серат көпір дей ма, астында тозақ сияқты лапылдап жанатқан от өтіп жатқан адамдарды көрдім. Сол көпірден өтіп жатқан адамдар көп. Қоңыр-әулиеге кірген кезде ол жерде де арыстанды көрдім, суға түсіп жатқан бүркіт, қасқыр, содан кейін бұғылар көп, бұғы кірді, айдаһар нұр түсіп тұрды. Жарайды, алдың бірі. Қабанбайды белгісіз салғанда осы керуенде жақсылық істегендер жақсылық жемісін алады, жамандық істегендер жамандық жемісін алады деді. Сосын Барақ батыр, Айша бибаның туы нығынан көтеріліп, қазақтың бүкіл киелі жерлерінде Айшаның туы желбірейтін болады. Сосын бізді Қабанбайды барғанымызда оң жақта Қытайдың ұлттық киімімен өте көп қытайлықтар тұрды. Ұшы қиыры көрінген жоқ, қолдарында орам-орам жібек матасы болды, бәрі иіліп қазақтың батырларына басып тұрды. Сол жақта ортасында батыр бабалар тұрды, жан жағында қарапайым әскер тұрды да аны, бірақ олар өте ашулы болды, қарумен тұрды. Қытайдың адамдары аруақ қойды деймін, бір келкі киім кигенде аны, қолдарында мата, басын иіп тұрған ұлттық киіммен тұрды. Сосын қандай ұлттық киім? Қытай ма? Қытай ұлттық киімінде тұрды. Бастарында басында бас иіп тұрды. Сондағы сездіргені қазақтың аруағына, аруағы жеңді деп. Бас иіп тұрған? Иә, бас иіп тұрды. Қорған болып тұрған ғой. Иә, Жамбұлатта көрсеткені Қабанбай ата алда түзу жолда кетіп бара жатты. Бәріміздің қолымызда найза болды. Найзамен біз арқасында кетіп бара жаттық. Сосын тектұрмас затта көрсетті, түйе мінген әйел заттарын көрсетті, қолдарында садақ. Сол
атаның басында меніңше әйел заттары соғысқа қатысқан көп болған. Сол уақытта ма? Иә. Ауған жеріндегі қазақтың аруақтары көтерілді деді. Сосын қырғыз аруақтары көтерілді деді. Осы. Мен бірінші Қабанбай атаның басын зікір салғанда Қабанбай ата темір сауыт кигіздім деді. Сосын кейін сарбаздардың несін дайындап атқан кезде намаз оқыған жерде айдаһардың көзіндей көз көрдім. Енді былай крокодил дейміз ғой, соңындей. Сосын сол жерде былай түсті, рухани жаңғыру көзі басталды деп сол жерде. Сосын Абылайхан ата салт атпен келіп нұр шашып жан жағына солай қызыл жасыл түсті көрдім. Кейін Абылайхан атаның басында Құран зікір оқығанда тастан соғылған қорғаныс елестеді көрінді. Қабанбай атаның басында жерден нұр шықты, сол жерде ғарышпен байланыс деп келді. Сосын жаңа мына жерде қоңырау өлеңнің басына барып жатқанда оқыған кезде өзен тасқын былай әдемі сарғыш жасыл түсі ағын көрдім. Жаңағы судың басында сүрін алдында зікір оқығанда 21 сан келді, 21 сан түсті. Сосын сол жерде 15 күн өзгеріс болады деді, бой тазартады, ерекше ем шипа жүреді деп. 15 күн осы жерден, дұрыс. Сондай не түсті. Түктібай ата белгісін салып, қаралықтан сылып алып тастады. Қабанбай ата сарбаздармен шапағат нұрын шашып, керуенді қарсы алды. Шалынған құрбандық Аллаға Алладан қабыл болды. Шекараға қорған болып, Қабанбай ата өз сарбаздарымен жауға қарсы тұрып, сондай көрсетті көрініс тұр сарбаздарымен. Ұрпақтарға аманат басыма келіп, ақ батама кенеліп, осы елдің халықтарын көтеріп, нұрымды шашам, қолдау солам ұрпақтарыма деп. Ақжолтай бастаған керуен жетелеп, жетелен керуенге ризашылғымды салдым. Баршаңа Алланың сыйы қасиеттерін нықталып, қасиетке қосып, ақпарат жүйеде жетелге дейін ақпарат көк түймемен дарытуға, еліміздің биіктің көтеруге үлес қосатын ұл қыздарым болыңдар деп бата салдым. Тағы көрдім мынау зікірде қызыл жасыл нұр көрінді. Сүйінбай ата Қыдырәлі ата ризашылығын білдіріп, сұңқарларымызға ем шипа дарытып жіберді, жазып салды. Қабанбай батырдың басында қызыл нұр көрді. Бұл жер берекелі құтты жер деп айтты. Сол себептен біраз бай елдер қазақ еліне басын иіп келеді деді. Араб елінен адамдары да келеді деді зираттан. Сосын жүрек ауруына әсері жақсы болады сол жерде. И шипасы түседі. И әйелдердің жат. Сол ауруға әсер жақсы болады. Жалынас көл жақында болды. Дұрыс қой, ол жатыр мен жүрек байланысты ғой. Сосын Қабанбай батыр сарбаздарымен Қазақстан мен Қытай арасында шекарасында тұрып, қаралықты жүрмей тұрды. Қорған болып тұр деді. Ал Анар. Мен сол Қабанбай атаға бар жатқан кезде ағылыға өте ризамын деп, қасиетті ол қыздарға Айшана қасиеттерімді шыңдадым деп салды. Басына барған кезде ерекше нұр көрдім. Сосын бір қара тас секілді. Сол қара тастың бір жасыл көтеріп алып кетті де, қақпа сияқты болып көрінді. Сол ашылып, сол жерден үлкен керемет нұрды байқадым. Сосын жаңа Ботагөл айтып кеткендей, әйел затының жатырына ем түседі деп салды. Қан тамырына байланысты жүректегі, көздегі қан тамырларына дем түседі деп салды. Сосын ана ісік аурулары бар ғой. Рак дейміз ба? Жаман ауруларға да сол жерден дауасы болады деп салды. Әдемі құс көрдім. Сол ал мына жерде қоңыраулының басына келгенде іште суға түсетін жерде ерекше балықтар жүзіп жүрді.
төбеде кәдімгі нұрдың төбеден сырттан беріліп жатқан нұрды көрдім. Сосын сыртта бір жасыл толған жылқылар, енді ұшы қиыры жоқ сондай жылқыны көрдім. Сол жылқылар кейін бір нұрға айналып бара жатқан жылқы сияқты болып сондайды. Мен кеше сол Қабанбай атаның басындағы зікірде көргенім, оң жақтан екі көз қарап тұр екен тұрғыз. Шекараға нақтап бір қадалып. Одан кейін жаңағы құс тырналарын ұшып бара жатқан бір қатарымен сол оң жағында, сол жағында ұзыннан кетіп бара жатыр екен. Одан кейін 13 саны намаз оқыған жерден 13 саны түсті. Енді бүгінгі мына қоңыр атаның басында судан Айнұр суға уже шомылып көтеріліп шығып келе жатыр екен. Раушан берғатай баспалдақпен тоже суға шомылып келе жатыр екен. Осы екі аққуды көрдім сіздерді. Қабанбай батыр атаның басында зікірде нақты сол жерде жергілікті Қабанбай ауылындағы ұрпақтарына нақты аманат түсті. Мына біз кеткенге іле артымыздан не атаның басына мойынсынып ниеттеніп құрбан шалса, жаңағы жергілікті биліктердің өзі халықтың ырғағына көніп жаңағыдай әрбір жерде тастарын қоймен нақты атаның басына кесенесін көтеріне үлестерін қосылады. Шашылып жүрген ұрпақтарына қолдау салып, аманат салып негізі жақсылығы бар. Сенбеген ұрпақтарына сынағын салады ата. Оның сыртында мына қоңыраулы атаның басына зікірде түскен аманатта қасиетті жерлерді, ойпаттарды тазарыну басталды. Осы керуеннен кейін келесі керуендер жалаңай қалай болса солай келетін керуендерге әруақ өздері сынағын салып, бұжы қасиетті жерлерден тазарынбай ауыртпалықтарын алып кетіп отырды. Сондықтан да ендігі жолы осы қасиетті жерлерге келгенде нақты киініп сондай дұрыс қағидасымен келу керек. Қағидасы келсе сынаққа түсіп өздері ауыртпалығын көтеріп алып кетеді. Зікірде түсті. Бағдат. Қабанбай атаның басынан көргенім ең бірінші қызыл сары нұр түсті. Одан кейін оның бәрі күннің көзінде сияқты әдемі бір белгілер пайда болды. Арғы үлкен бір қақпа ашылды да арғы беттен Қабанбай ата үлкен әскерлерімен сапқа тұрып келді. Одан кейін екі бағытқа бөлінді де өзінің шоғыр-шоғыр әскерлерімен сапқа тұрды. Ешқандай қорқыныста болмасын, мен шекарада тұрмын деді. Амин. Сондай белгі айтты. Сосын Қытайдың бір несі туралы көрген шеңбер. Аха, Қытайда да екінші зікірде көргенім ол үлкен бір шеңбер сызылған екен. Граница сияқты, граница арғы беттен Қытайдың жай әскерлерге бізге қарай шабуылдап келатыр екен. А оны біздің әскерлер арман қарай тойтартыппен қайтарып жіберді. Соны көрдім. Кейін қарай қайтқан жоқ. Елде тыныштық болады деген сөз. Ал енді асыл деп. Ассаламу алейкум жамағат. Мына Қабанбай атаның басына көк тасымызды қойып, зираттап келе жатырмыз. Енді Қабанбай атаның басына барғанда көрген көріністеріміз мына ол жерде нұр түсіп тұр. Енді мына келесі келіп пенделер келіп сол жерге зираттап келген кезде сол неден жаңа нұрдан өткенде бір өздерінің анандай сондай көріністі көрдім де, жаңа нұрдан өтіп жатыр адамдар. Тазарып жатыр, иә, сондайды көрдім. Сосын қызыл, қоңырша, сарыша келген мына түстерді көрдім. Содан кейін сол түстер келіп ашылғанда ар жағынан жаңа біздің батырларымыз, оның ішінде әйел адамдар да бар, бірақ олар жаңағыдай жауынгердің киімін киген кісілерді көрдім. Әйелдер. Сарбаздар да. Сарбаз әйелдерді көрдім. Сосын жаңағыдай жаңа осы қоңыраулыға келген кезде зиратта ағамыз зікір оқып отқан кезде 9 санын көрдім. Сол. Ассаламу алейкум, қазақ халқым. Мынау бүгін біз Қабанбай батырдың басына зират қылдық. Мынау негізі қазақта сөз бар, кіндік қан тамған жерде әр адам өзі біздің бауырлары жерленген мүмкіншілігінше. Сол мынау біздің Қабанбай батырдың бауырымыздың қазір пікірталас болып мынау халықтың арасында әрқандай жағдай туып жатыр. Астанада дейді, негізі ол Астанада емес. Мысалы біз Астанада зікірге қатысқан кезде маған көрсеткен жайт бұл бірінші көрсеткенде темір кемені көрсетті.
жаңа зікірде көзін жұмып отқанда, екіншісі көрсетті 19 санды, содан кейін сары түсті көрсетті. Бірақ мен түсінбедім сол кезде, түсінбедім неге. Содан кейін біз керуендетіп мынау шығыстың өңіріне шыққан кезде алакөлдің тұсына, сол жерде біз іздедік қалымбай атаның зиратын бірінші кісі. Сол кезде енді халықтан сұрадық, сол кезде сол жерде сөз шықты, сары бел деген жерде жерленген деп естігенбіз деп. Енді біз оны іздеп келіп жаңағы қалымбай батырдың ауылына келсек, қалымбай батырдың ауылында жаңағы бұрылатын жерде кеме тұр. Жаңа астанада көрген зікірді кемені сол жерде көрдік. Екінші сұрақ сұрсақ, 19 разъезд деген жері бар екен, 19 саны. Сары бел деген жаңағы сары түс екен, сол жерде біз таптық қой. Алланың құдіретімен. Енді бұл жерде қарап отырсаңыздар, бұл бүгінде кеше де зікір етіп отырық қой, барып қатысып отырық. Сол ойып атты жатқан негізі барлық әулиелерден болса, көбінесе үлкен әулиелердің жерде ойып атты, күш қуат көп болады екен. Ол жерде мына келген кісілер сол жерден қуат алып, сол жерден тазарады. Ал екіншіле ол жер астындағы мынау үш бұрыш тәрізді жер асты мындай, сосын ішінде аппақ нұр тұрады екен. Анау келген аруақтар мен көргенім сол жерден шығады екен, жер бетіне сол жерден шығады екен. Соны көрсетті олар біртіндеп шығып жатқанын. Соны алланың құдіретімен таң қалдым. Сонда жоғарыдағы тіршіліктегі біздер мен жер астындағы аруақтардың жаңағы бірігетін жер екен сол жер. Алла тағала соны көрсетіп тұрды, сонымен таң қалдым. Соны ол анық көрсетті. Міне екіншілі мынау жаңағы абылай хан атамыз бабамыз басында аптық қой. Бұл да енді атамыз ол кезде бабаларымызды тығып жерлеген, жоңғарлар жаңағы қалмақтар жаудың жаңағы сүйегін қорламасын деп. Мынау қазір тарихшылар айтып отыр ғой, бұның бәрі уахим келген нәрселер ғой, аянмен келді, жаңағыдай зікірде келді. Сол абылай хан бабамыздың басына барғанда мен шамалы былай күмән болды. Бірақ сол сұрап отқанмын, абылай хан сіз жатсыз ба осы жерде деп жатқан кезде, анау малда сұрап отқан ғой, астынан былай ұрған кезде дүмпу қылып жерден сілкіп тастады мені. Сонда барып түсіндім, сонда арты жер астынан ұрды кәдімгі бабам келіп. Соны былай толық сендім. Міне содан кейін қазір осы қоңырауле бабамызды келдік қой. Бұл жерде жаңағы зікірге қатыстық, сосын мен жерде өзім келіп құран оқып отқанмын. Сонда мен таңғалғанмын, мына тұстан келді, ана тұстан келді әруақтар, бірақ олар қара жамылып тұр екен, тазармаған. Мынау осы біздің даламызда көп қой ұрпақтар, солардың ұрпақтары бар, бірақ олар бұл жерге келіп зікір етпейді де, ешқандай ниет жоқ. Біз арқылы солар таздарып жатыр екен аруақтар. Соған мен таң қалдым. Енді мынау осы жүрген керуенмен дейді тағы баратын жеріміз жаңа айтып салғаны ақұлдың басына барасыңдар деді. Ақұлдың басына барып құран оқыған кезде сол жерде ақұлдың жаңа рухы шаттанып көтеріледі деді. Осы топпен деді. Өйткені мынау қазір көбінесе зираттың басына келеді. Мынау зираттың басындағы мынау шырақшылар, басқа да мынау әр зираттың басында таза емес. Сонымен көріп келатын тек ойлағаны бір қалтасы ғана. Соны реттестірсе мынау дүние, иә дүние, сол реттестірсе осындай жақсы азаматтар, жақсы осындай ұл қыздарымыз шығып осы ата басын таза ұстап, осы келген шартқа мынау көңіл толы болса халықтың лас мына жері. Сол жақта әр атаның басында мынау мысалы бір жақсы жері бізде мынау Қызылорда даласында, Қызылорда жерінде көбінесе жақсы қарайды басқа жерге қарағанда. Мынау сол жағдайды мен түсініп кетіп отырмын. Нұрмахан, ассалаумағалейкум. Мен Орал ағаның үйіндегі ақшам намаз зікірінде аға зікір оқыған кезде көргенім, бір арқасы жалаңаш адамның арқасына, жотасына оюлы өрнекті, қазақ ою өрнекті текемет жапқанын көрдім. Сосын Қабанбай атаның зиратының басына барған кезде қызыл сары нұрларды көрдім. Сосын артынан бір пілдің анау тұмсығына қызыл ана ақ киізді орап алып соны жүгіріп бара жатқан көрдім, шауып бара жатқан. Ал енді мына Қоңырәулие атамыздың үңгіріндегі зікірде көргенім түйдектелген су түйдектерін көрдім және балық түріндегі жануарларды көрдім. Осылар. Рахмет. Жамбыл аға. Енді мына қайырлы күн, құрметті жамағат. Енді мен қысқа айтайын, Қабанбай атамыздың басында жаңа айтып жатыр ғой, жасыл, сары, қызыл. Сондай түстерді көрдім, сол түстер арқылы жауынгерлер, бұрынғы кездегілер көрдім. Одан кейін тағы бір ерекше, менен таңғалдым, онша биік тау жоқ, бірақ та үңгір көрсетті маған. Үңгірден сарбаздар шығып жатыр, аттылар да шығып жатыр, биік үңгір жоқ көрмедім. Сондай да көрдім. Енді мында келгенде Қоңыр атаның әулиесінде сонда мен пирамида көрдім, бірнешеу, екі үшеу.
оның ерекше үш бұрышты, соның бұлай ашылғандай болады да, ана нұр жоғарыдан шығып атыр, кіріп атыр, төменнен де жоғары шығып атыр. Енді мен одан кейін мен мына көлде көргенім, онда мынаның жоғарыда биіктігіде көп кісілер, аттылар бізге жай қарап тұр, соларды көрдім. Енді кім жанр деп жаңа кімнің есін айтып кетсін? Кімдікі? Алматыдан келген Ануар деген жігіт ЕРП-дегі алған ақпараты, ол кісіге бірден ем шипа жүріп кетті де, соны жеткізейін. Қабанбай атамыздың басына барғанда ол кісінің алдын ала келешекте салынатын кесенесінің жаңағы несін көрген ғой, көлемін. Ол бір сүйекпен байланысты екен, малдың сүйегімен бір тұрғызғанда колонна дей ме, соны сүйек сияқты. Сол кісінің қасында жатқан бір төрт зиярат бір ерекше дейді, төрт мазар. Оның біреуісіне келешекте бүйтіп жердің астына түсеміз дейді, баспалдақпен кіретіндей болады дейді. Екіншісінің бір ерекшелігі, сол жерде бір кітапхана бар дейді. Сол атамыздың жатқан. Одан кейін өзінің тағы көргені, кәдімгідей бүйтіп бір адамды көрдім дейді, енді Тоқберген аға сияқты деп өзі айтады жорамалда. Бұл кісінің қасында ақ жол, қызыл жол бар жүр екен дейді. Сол жағында қызыл түлкі жүр екен дейді, басында бүркіт жүр екен дейді. Көргені. Одан кейін енді алғаны, мына орыстардың шіркеуі басылып баратыр дейді. Ал енді Қытай елінің картасы қан боп бүйтіп жиналып қалды дейді. Кішірейіп қалды дейді. Тағы да мына жерде көргені жаңа 11 санмен байланысты ма? Екі найзағай түйісіп деді, найза бір-біріне соғылып, қара жіп кеп мына жерге соғылды деді. Қалған өзі қосып айта жатыр. Жаса, қорытындысын жіберсеңіз енді. Ал енді мынау қазіргі біздің халыққа әйтеуір мүмкіндігінше шындық деген өзінің дәрежесі болады ғой. Қалай беріледі, солай жеткізу керек. Оны енді ақылменен қабылдауға байланысты. Бұл жерде қазіргі өзіміздің қазіргі деңгейдегі адамдардағы ең бір жоғарғы бір сондай бір қол сияқты болып жатыр да. Бірақ бұл біздің қазір алып жатқан деректеріміз, бұның шығып жатқанын көрініп жатқанын тек мына маңдай көзге байланысты бұл дайындық. Біз әлі жоғары деңгейге шындықты халыққа жеткізуге болып келген жоқ. Өйткені ол шындықты қабылдайтын халықта да қазір ақылды адамдар жоқ елімізде. Бірақ біздің халықты осындай жеделдету қазір мінекей жалған сөздер көбейіп кетті, жалған қазіргі ақпараттар көбейіп кетті, халыққа үркіміз қорқыныш салып жатыр, жүректеріне үрейлер салып жатыр, осындай таратып жатыр. Соған байланысты біздер осындай топтарымыз көбейіп керек. Ата жолында кез келген мен аққу сұңқармын деп, кез келген өзін тақуа деген, кез келген біздің қазақ халқында жалпы мына сопылық тұрды ғой, ата дәстүрін алғандардың бәрінде де маңдай көзі толық болмаса да осындай дерек келтіретін жағдайға зират деген кезде өзі көріп өзіне керекті дерек алатын жағдайға жетуіміз керек. Біздің мақсатымыз қазір бір мақтаныш емес, бізді өзіміз көрсету емес, бізге халыққа осындай біз қазақ халқындағы біздің бұл дәстүріміз, біз әлде қайда біз мынау арабтан да әлде қайда бағытында жоғары тұрғанымыз, мінекей қазір қарапайым мынақай дайындап жатырмыз. Құдай қаласа енді арамыздан талай жүзден тұлпар болатындар шығады. Ол үлкен кіші деген ондай не жоқ, бұның барлығы біз ол қызметке деген байланысты емес. Енді осыған халық түсіністікпен қарау керек. Қай жақта шындық, қай жақта мынау тазалық бар, соны халық меңгеріп, бұрынғы ата жол деген қазіргі халықтың ұғымында солай жеткізді. Олар ақша жинаушы, жұрттың тонаушы дейді. Жоқ, керісінше ол кезде сол деңгейінде халықты көтере білді ата жол мінекей. Мына қуаттарды алмастырды. Ал ендігі жағдайда ата жол мінекей аяғынан тұрды, мүлде басқаша. Қазір бәрі тек Құранменен, маңдай көзбенен, әркімнің өзінің Алла тағалаға жеке жеке өзі жол іздеуменен байланысты. Жоқ жол алумен. Аман болайық. Әлде де енді алда аманаттар бар. Осындай тобымыз көбейе берсе, біз барлық жерде бір мезетте барлық қазіргі облыстарда барлық осы әулиебайларында бір мезеттерде осы топтар шығып Құран оқып болса, қазақ елінде ауа райы да өзгереді, халықтың ниеті пиғылы да өзгереді. Бізде ешқанда бізге қазақ халқына жалпы ешқандай мемлекетте мейлі қауіп жоқ. Қауіп қазақ халқына бірақ не бар, ол қауіп өзіміздің қазіргі мынау арам мен былғақ өсіріп жатқан жастарымыз, ұрпақтарымызда.
сол балдарды енді қиын мінекей. Нәсілдерін өзгертіп атырмыз, төмендетіп атырмыз. Біз егер біз жалпы айналғанда бүкіл әлемнің аға ұлтымыз, рухани қуат беретін, жан қуатын өндіретін біз ұлтпыз. Сондықтан осындай бізде киелі орындар көп. Мына үш бұрыш дегенін қазір түсініп отқан, ол айтқан біз төрт бұрышпыз. Біз кім, яғни ол төрт бұрыш пен үш бұрыштың кездесетін жерлері осы мына ойпат жері. Қағбаның неге төрт бұрыш болып тұрғанының шаршының өзінің мән бар. Бізде қазір әрқайсымызда осындай біз Абай атамыз айтты, сенде бір кірпіш дүниеге тетігін тапта бар қалан дегеннің құпиясы осында. Біз кірпішпіз, кірпішке айналып сол мына үш бұрышпен кездесуіміз керек. Яғни келесі бір уақытқа өтетін орындар мінекей.